Түркістан қаласына қарасты Яссы ауылдық округінде қала прокуроры Руслан Айжанұлы 10-11 сыныптармен арнайы кездесу өткізді. Онда алдағы 25 мамыр мектеп бітірушілер кешіне байланысты ұлттық бірыңғай тестілеу кезіндегі қылмыстық оқиғаларға жол бермеу мәселелері қаралды. Сонымен қатар қазіргі таңдағы жастар арасындағы алып қашпа әңгімелерді де тыңдап, жастармен бетпе-бет отырып пікір алмасты. Ата-аналарыңыз сіздерсіз өмірді елестете алмайды өздері. Бірақ оны айтпайды. Бірақ оны сеземіз бәріміз, дұрыс па? Бәріміз білеміз оны. Сіздер де ата-аналарыңызсыз өмір қиын болады, бірақ оны да сіздер айтпайсыздар. Бірақ олар да сезеді. Сіздердің шынымен ата-аналарыңыз жақсы көретіндерін. Ал мына интернет желісі сіз айтып отырған экстремизмдер. Вот сол сөздерді біздің менталитет айтпайтынын біледі. Сол сөздерді айтады сізге. Сені ешкім жақсы көрмейді. Сен үйіндегі артық адамсың, сен ең жаман адамсың. Сен бізге кір, біз сені жақсы көреміз, біз сені бауырымдай көреміз. Басқа сондай біздің ата-аналарымыз тілімен айтпайды, бірақ жүрегімен айтып жүрген сөзді, олар тілімен айтады, бірақ жүрегімен айтпайды. Сол арқылы сіздер өздерінің бағыттарына, өздерінің жаман ағымдарына енгізді. Вот соған біздің менің ойлаймын, біздің ақыл сана сезіміміз жетеді. Ондай алдамшы тек қана сырт бояуы күшті нәрсеге біздің жастар ере қоймайды. Еріп жатқандар бар арасында. Ол кішігірім ғана 0,1% көпшілікпен есептеген кезде. Ол пайызбен іліп жатқанда да оларды действительно анау ата-анасын тастап кеткен, жаңағы детдомға тастап кеткен, жетімдер үйінде өскен, не болмаса ата апасының қолында өскен, әке шешесі екіге бөлініп екі жаққа тұрмысқа шығып кеткен сондай. Ал мына жалпы нормальный отбасында қарапайым отбасында өскендер ондай болып жатқан анасы. 25 мамыр күні түлектер мектеп бітіріп, үлкен өмірге қадам басады. Бірі ұлттық бірыңғай тестілеуден жоғары ұпай жиып, жоғары оқу орнына түседі. Енді бірі ол жолда бағы мен бабы келіспейді. Осындай сын сағаттарда балаға ынта беріп, жігерлендіретін ол ата-ана. Алайда жеткіншектің көп жағдайда араласатын ортасы көп әсер етеді. Соған байланысты да бүгінгі маңызды жиында толғауы көп мәселелер айтылып, қарапайым мысалдар келтірілді. Әділет кеңесшісі Руслан Айжанұлы да өмірде болған түрлі оқиғаларды оқушы санасына сәйкестендіріп түсіндіре білді. Өздеріңізге белгілі, соңғы қоңырау және мектеп бітіру кешінің соңы түрлі қылмыстық оқиғалармен аяқталып жатады. Бізбен сіз айта беретін ұлттық бірыңғай тестілеу кезіндегі заңсыздықтардың да соңы бітпейтін дауғаласады. Осы тұрғысында да келелі әңгімелер өрбіп, салмақты ойлар айтылды. Жалпы Түркістан қаласына прокурордың міндетін атқаруға келгелі бері қазір ауыл әкімшіліктерінің барлығын аралап шығу іс жоспарын түздік. Оның бірінші мақсаты халықтың пікірін білу. Жалпы қазіргі қоғамдағы олардың ойлап жүрген, ойында жүрген мынау өзекті мәселелердің аражігін ажыратып алып, негізгі бағыттарды айқындап, сонымен ары қарай іс шара жоспарын түзу мәселесінде. Және мынау ақыры ауыл округтерін аралап жатыр екенбіз, мынау орта мектептерінде, яғни өздеріңіз білесіздер, мынау соңғы қоңырау жақындап келе жатыр, мынау ұлттық бірыңғай тестілеу келе жатыр. Соған байланысты жастардың арасында алып қашпа әңгімелері бар, басқа бар. Солардың барлығына сүзгіден өткізіп, оларды ойландырып жүрген, толғандырып жүрген, әсіресе мынау 10-11 кластың жоғары сыныптың балдарының пікірлерін білу, солар арқылы олармен пікір алмасу, және мына профилактика құқық бұзушылықтың алдын алу, және оларға деген өзіне деген сенімді арттыру. Қазіргі таңда біз мынау біздің болашағымыз жастарда, Қазақстанның болашағы жастар деген сөзді оңды солды лақтырғанымыз соншалықты ол сөздің берекесі кетіп барады да, уже жастарымыздың ол сөзге былай құлағының жанынан өтіп барады, ол былайықты салмағы бар сөзге айналмай қалды. Сол себептен оны былай шынайы түрде жеткізу, яғни шынайы түрде мемлекеттің болашағы да сол жастар екенін оны сезіндіре білу, сол арқылы мысалға әрбір отбасы өзінің бала шағасына, перзентіне қандай да болмасын білім, басқа бір тәрбие беріп жатқанда оның қайтарымын күтіп әр ата-ана. Яғни қайтарымы ертең мен қартайған шағымда, жұмысқа қарамаған шағымда, жұмысқа жарамаған шағымда ол балам мені жаңа көшеде тастамайды басқа деген сияқты. Осындай үрдісті мемлекет те ұстанады. Өзінің жастарына осы қаншалықты білім, басқа да осынша ғимараттарды, осынша мұғалімдерді, осынша материалдық нелерді ұстап отқанның барлығы ертең мемлекетке қайтарымы болады осы жастардың тарапынан деген. Ол қылмыстық жолмен емес, басқа емес, бір маманның иесі болады, жоғары білім алады, тезінше өздері бір кәсіптің иесі болып ертең бала шағасына, қоғамға, ортасына, өзің туып өскен еліне пайдасы тиеді деген мақсатта соны осы жастарға жеткізу.
әр қайсы оны өздеріне сенімі күшейетін болса, өздеріне деген күшігеріне сенетін болса, ол үлкен жетістікке жететін жастар бізде көп. Қазіргі таңда біз 10 ауыл әкімшілігін аралап біттік. Оның ішінде, мысалы, кейбір ауыл әкімшіліктерінде 3 мектептер, орта мектепте орналасқан жерлер бар. Оны бір шалғай жер екен, мына орталыққа бәрін жинай салаймыз деп айтқан жоқпыз. Әр мектептің өзіне барып, 10-шы жоғары сыныптың балдарымен кездестік. Бір ауыл округінде үшеу болса, үшеуіне де барып шығып жатырмыз, әрқайсына бір сағаттан уақыт бөліп жатырмыз. Оның жерінде пікір алмасу, олар бізге сұрақ қою, біз оларға сұрақ қою, олардың пікірін білу, өмірлік тәжірибеде орын алып жатқан қылмыстар, ол қылмыстарға итермелеуге қандай себептер болған, қандай негіздер болған, оның алдын алу, қалай алдын алуға болады, ондайға қалай ұрынбауға болады деген нәрселерден пікір алмастық, мен ойлаймын, оның нәтижесі әрине болады, ол нәтижені жақын арада көріп қаламыз. Иә, не нәрсені болсын, алдын алған дұрыс. Қолымызды мезгілінен кеш сермемеу үшін сананы дұрыс қалыптастыру қажет. Себебі бүгінгі жас түлек ертеңгі маман. Ақерке Жұмабайқызы, Әбубәкір Анарбайұлы, Тұран, Түркістан. Қазақстан Республикасының Қорғаныс министрлігі, оңтүстік Қазақстан облыстық, Түркістан қаласы қорғаныс істері жөніндегі біріктірілген бөлімінде қызу тірлік. Онда кәмелет жасына толған бозбалалар әскер қатарына бару үшін медициналық тексеруден өтуде. Онда бар болғаны өз еркіңізбен, төлқұжатыңызбен келесіз. Тиісті мамандар тіркеп, тексеруден өтесіз. Тіпті қан талдауы мен рентген аппараты да мекеменің өзінде орналастырылған. Бір күннің ішінде әскерге сіздің денсаулығыңыздың жарамдылығы тексеріліп, қорытындысы қолыңызға беріледі. Сол қорытындымен арнайы құрылған комиссияның қабылдауында боласыз. Онда ішкі істер басқармасының және де емхана маманы сізге анықтама береді. Мәселен, қалалық ішкі істер маманы мына талаптарға сәйкес анықтама береді. Осында шақырылған балалардың әкімшілік шараға тартылған жөндегі және соттылығын тексеріп, әскерге келмей жүрген балалардың үйіне барып, түсіндіру жұмыстарын жүргізіп, және әскерге кетушілерді Шымкентке бару, келу, қамтамасыз ету және соны сопровождение балалар шығарып салу, ұйымдастыру жұмыстарын жүргіземіз осы жерде, қоғам тәртіпті сақтап. Жаңа балалардың жаңа анықтамаларын жаңа әкімшілік тарапқа тартылған жөніндегі жаңа соттылығы бойынша жұмыстарын бір күнде тексеріп, осында анықтамаларын алып келіп, тиісті балаларға өткіземіз осы жердегі әскери комиссариаттың. Ал бас дәрігер мынадай тәртіппен қарап, денсаулығыңызға байланысты анықтама береді. Бұл жерде енді әртүрлі балдар келеді, жалпы денсаулығы жақсы балдар, оның арасында ақауы бар балдар келеді. Оларды анықтайтын бізде бірнеше дәрігерлер жұмыс жасайды. Ақауы бар балдар болатын болса, оларды әскерге бармай алып қаламыз. Жалпы бізде осы қорғаныс министрі мен денсаулық сақтау министрі бірігіп жұмыс жасаймыз. Бізді барлық дәрігерлермен қамтамасыз етілген, 100% оларға құрал саймандар берілген. Арнайы флюра машина мен лаборатория орталығымен қамтамасыз еткен. Бұл жерде нөмір 373 бұйрықпен жұмыс жасаймыз. Денсаулығында ақау бар балдарды анықтаған жағдайда оларды біз арнайы акт парағымен жолдама парағына толтырып, олардың денсаулығына поликлиникаларға жібереміз. Сол жақта олар тексеріліп, барлық тексерулерден өткізіп. Ақау жойылған жағдайда бізге қайта сол жолдама парағын толтырып, акт парағымен бізге қайта келеді. Егер денсаулығында ақау жоқ болып, бала дені сау болып келетін болса, біз оны қайта армияға жібереміз. Осы комиссиядан соң оңтүстік Қазақстан облысы Түркістан қаласының қорғаныс істері жөніндегі біріктірілген бөлімінің басшысы соңғы түйінді айтады. Өздеріңіз көрген Түркістан қалалық шақыру комиссиясының жұмысын көрдіңіздер. Бұл жерде жұмыстардың барлығы мына елбасымыздың 16 наурыз 2017 жылғы 449 қорғаныс министрінің 18 наурыздағы 119 қала әкімінің 17 наурыздағы 393 және менің 17 наурыздағы 10 бұйрығыма сай жүргізіліп жатыр. Әскер қатарына қазір қорғаныс министрлігінің одан кейін ұлттық ұлан Қазақстан Республикасының қатарына біз әскерге баратын азаматтарды іріктеп дайындау жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Бүгінде мына өздеріңіздің алдарыңызда облыстық әскери дәрігерлік комиссияға, әскер қатарына жастарды бақылау контрольне медицинский осмотр дейді. Алдын алып көрген балдар қазір барлық анализдерінің бәрі, барлық зерделеудің медициналық тереңдетілген зерделеулерінің барлығы
прокуратура тарапынан соттылығы туралы тексеру толық құжаттары дайын болғаннан кейін шығарып салудың алдында бүкіл комиссия мүшелері дәрігерлермен бірігіп жаңағы осмотр жасадық, көріп жасадық, балдарды тыңдадық, психологиялық тестер жасадық. Лайықты деген азаматтарды шығарып салып жатырмыз. Жұмыстарымыздың барлығын осы жерде, барлығы осы әскерге баратын азаматтардың әскерге бару үшін уақытын тиімді сақтау мақсатында, олардың былайша айтқанда сандалмас аяз болмас үшін өзінің жаңағы жеке куәліктерін, оқу бітіргендігі туралы, орта білімі туралы аттестаттарын, егер жоғары болмаса орта арнаулы оқу орнын бітірген болатын болса диплом, куәлік, жүргізушілік бар болатын болса куәліктері ғана алып келеді. Оқыған жұмыс істеген жерінен мінездеме, семья жағдайына жаңағы мекенжайлық анықтама, соларға қарап біз осы жерде жеке құжаттарының бәрін, жеке істерін ретке келтіріп, бұл жерде медициналық тексеруден өтсеміз, арнайы әкімшілік сотты болғандығы болмаса жаңағы қылмыстық кодекстің бабымен жауапкершілікке тартылғандығы туралы арнайы тексеруді біз КПСУ арқылы жүргіземіз. Барлық жаңағы ойланып жүрген, толғанып жүрген, барсам ба екен, бармасам ба екен деген азаматтарға, олардың достарының құлағына да алтын сырға жаңағы жақын араласатын құрбыларының құлағына былайша айтқанда алтын сырға, егер бар болатын болса азаматтарына айту керек, айналайын, ертең сен жақсы азамат болғың келетін болса міне әскерге барып сол әскери мектептен өтуің керек деп үгіт насихат жасауға шақырамын. Әрине, бүгінгі бозбала ертеңгі ел тірегі. Әскер темірдей тәртіпті талап етеді. Онда шыныға-сың, шыныға жүріп шыңдаласың. Ақ пен қараны айырып, ата-анаңнан ажырап, өз бетінше өмір сүруге үйренесің. Тәртіпті жете түсінесің, мойымасаң түсіндіресің. Осы тұста әскер қатарына өз еркімен баруға келіскен бозбалалар да қатарластарына ұсыныстарын жеткізді. Мен Үсенов Абдулла әскерге өз еркіммен баратырмын. Әскерден барғысы келмей қашып жүргендер, қашып жүрген жігіттер болса, қашпаңдар, отандарын қорғап келіңдер. Мен арнайы төлқұжатымды, документімді бір күнде турлап беріп, областнойға баратырмын. Құдай қаласа өтіп кетсем, отанымды қорғап келуге дайынмын. Өз қатарларымды әскерге барып, өз отанымызды қорғап келуге шақырамын. Отан алдында борышымды өтеп келуге, армияға, әскерге кетейін деп тұрмын. Құдай қаласа, Шымкентке областнойдан өтсем, отан алдындағы борышымды өтеп келем. Өзімнің құрдастарымды армияға шақырамын, отан алдында борыштарын өтеп келуге. Тәртіпсіз ел болмайды, тәртіпке бас иген құл болмайды деген батыр Бауыржан Момышұлы. Тәртіп пен тәрбиені ұштастыра білетін әскер өмірін әрбір ер азамат көруі қажет. Отан алдындағы борышын абыроймен атқару тиіс. Өйткені біздің ел, біздің жер, біздің өлке әскерімен мақтануы керек. Ол әскерде елі мен жерін шексіз сүйетін сарбаз тәрбиеленуі қажет. Ақерке Жұмабайқызы, Әбубәкір Анарбайұлы, Тұран, Түркістан. Қалалық Балан Шолақ атындағы спорт кешенінде Саттар Ерубаевты еске алу мақсатында 2002 жылғы және одан төмен жастағы ер балалар арасында баскетболдан республикалық 31-ші жарыс болып өтті. Шараға Сарағаш, Ленгер, Шардара, Жаңақорған аудандарынан, сондай ақ Ақтөбе, Шымкент қалаларынан 12 команда қатысып, өзара бақ сынаспақ. Жарыста ең алғаш әнұран айтылып, әлем чемпионатының жүлдегері Ғалымжан Құдияров қатысушыларға сәттіліктер тіледі. Спортшылар, дәстүрлі өтіп жатқан Саттар Ербаев атындағы республикалық жарысқа қош келдіңіздер Түркістан қаласына. Және де осы жерде ойнап, өзін көрсетіп жүрген спортшыларымызға сәттілік тілейміз. Алдағы уақытта әрқашанда еліміздің биін көкке көтеретін азамат болыңыздар. Жаңа қуанып тұрмыз. Еліміздің әнұранын жатқа қосыла айтып тұрғандарымызға мақтанамыз. Осылай әрдайым патриот болғаныңызды шақырамыз. Барлықтарыңызды осы жарыс өз мәресіне жеткенше ешқандай травмасыз өтуді тілектесіз. Мықтылар жеңе берсін, мықты команда ұта берсін. Тек қана сіздерге алдағы уақытта спортта жеңіс тілейміз. Ойынға қатысушылар керемет ойын көрсетті. Осы орайда баскетбол бөлімінің жаттықтырушылары да өз ойларымен бөлісті. Мына бүгін жарыстың ашылуы салтанатқа болып жатыр. Мына осы жарыс 31-ші рет өтілуде. Мына сонша қанша қаладан келген балдар
Бүгін тек жас ұлдар арасында болатыр. Қазір қатысқан балдар. Біздің облыстың ішінде көлемді командалар, Бақтарал, Сарыға, Шымкент, Ленгер, Төлеби, басқа командалар тағы бар. Басқа неден аудан, басқа облыстан, Қызылорда облысының Жаңақорған қаласы, және Ақтөбе облысы, Алға қаласы, және оны басқа да Алматы облысы, Талдықорған қаласының командасы келуге отырып жатыр. Ана осы бүгін жарысымызға келгенімізге мен өзім ризамын. Келгенде бәріміз осы жақсы ойын болсын деп ойда жүрміз. Кеше 16 май басталды, 21 май аяқталды Құдай қаласа. 21 майда, мамырда ақты ойында басталып болады. Бәрінің орында. Соған күм келіскесе, күмді мүмкіншілік болса келіп ойын көрсін, біздің командаға жанкүйер болсын. Біз балда біз соған шақырамыз. Біз Алматы облысы Талдықорған қаласынан келдік. 2-ші жыл болды осы Ербай турниріне қатысамыз. Өзім жаңағы сборный Алматы облысы командасына алып келдім. Жарыс айтатын болсақ жақсы өтіп жатыр бәрі. Енді біз мақсатымыз неде орын алу, жаңағы командалармен ойнап, келесі жақсы ойыншыларды жаңағы Қазақстанға шығару, сондай мақсатпен келіп отырмыз. Енді айтсақ, ұйымдастырушы жаңағы Түркістан қаласының несі өте жақсы ұйымдастырған мына жарысты. Енді отырту үшін келіп отырмыз. Қазір енді өзіміз қанша бір ай жарым болып қалды. Дайындалып отырмыз, ары қарай жарысқа да жарысқа, чемпионатқа қатысамын деп отырмыз. Бір аптаға созылатын республикалық жарыста мықты қатысушылардың ойындарында сәттілік серік болсын демекпіз. Зарина Файзуллаева, Сұлтан Болатұлы, Тұран, Түркістан.